Шуллай ук диганнарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтте. Иза ва кагаз зубабу фи шараби ахдикум фалйагмисху сумма лиян лиянзируху. Әгәр берәрегезнең саутынны, ише торган саутынны, ашы торган саутынны шибин килеп төшті икән, ул аны башта батырсын 9-чы Сауттага булған суғамандан нарсага ма? Анна суңна алып аргатсын. Фа инна фи ихда жана хайхи даун. Ва фил ухра шифаун. Шыннықта аның бір қонатында ауру, а екінші қонатында шифа. Екінші қонатында шифа дауа. Галимнар, бугун күндан галимнар, шибынны иранған насын, түрлі башка бір жихазлардан аштылар шибыннің бір қонатында микроблар бір түрлі, екінші қонатында микроблар екінші түрлі. Бір қонатында шифа, бір қонатында авару, бір қонатында дава, бір қонатында дава. Пейгамбариби, саляллах алейхи ва салям, мүнін турда бізге хабар етті қошан, 1400 ылык, ол бақта бір ниндей микроскопта, бір ниндей приборда йоғайды. Ким ама хабар ет Аллах. Ана хабар итте хамбу һәм бу пигамбарыбызның могъҗизасы. Пигамбарыбызның могъҗизасы. Шуңа күрә әгәр шибен килеп төште икән саутыгызга, аны башта батырларга кирәк тулысынча. Чөнки әгәр бір бер кана димәк, бер кана тәнгә төште, анда авыру булыр. Әй, тулысынча батырасы анда авыру һәм анда шифа. Шуннан соң алып ратырар.